Армысыздар, қадірменді теледидар көрермендері, әкім сағаты подкаст форматындағы хабарды назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін біз хабарымыздың барысында Май ауданының әлеуметтік экономикалық жағдай туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Студияның мейманы Ағыбай Қойшыбайұлы, сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Құрметті көрермендер, сіздердің естеріңізге сала кетейік. Бүгін хабардың жүргізушілері мен Сағынды Қоразбаев және әріптесім Гүлмира Байболатқызы. Кеш жарық, тікелей эфирде Әкім сағаты. Добрый вечер. Мы работаем по традиции в прямом эфире. Телефон в студии 33 90 35. И, уважаемые телезрители, мы ждем вашего активного участия в разговоре. Әбай Қойшыбайұлы, енді жалпы хабарымыздың барысында жаңа подкаст форматында да еркін форматта әңгімелесейік. Жалпы аудандық бюджет және жергілікті дербес қаражат, жергілікті әкімдердің қарамағына, жалпы сіз осыны бағалайсыз ба, бағаны осыны бақылайсыз ба? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Енді баршамызға мәлім, 2020 жылдан бастап, яғни 4-ші деңгейі толық біз көштік. Ауыл әкімдері алдында кезең-кезеңмен болды, халықтың санына байланысты. Май ауданында 11 ауылдық округ бар. Енді осы 11 округтің 4-ші деңгей бюджеті, яғни бұл 3 салық түрінен тұрады. Әрине, бүгін таңда ол салықтар, мына ауылдағы кезгелген бір жұмыстар, оның ішінде мына абаттандыру жұмыстары, санитарлық тазалау, қала берді, мына ағаш егу сияқты жұмыстарға жеткіліксіз ол. Мысалы, бүгін таңда кезгелген ауылдық округті алатын болсақ, 4,5-5 миллионның көлемінде болса, соның бүгін таңда олардың жинайтын ақшалары, мысалы, 2-3%-ке жетпейді. Сондықтан бұл кішкене мына халықтың азығына байланысты, өкінішке орай, үлкен ауылдарда әрине ол жақсы, а кішірек ауылдарда ол бойынша проблема бар. Бар дейсіз ғой? Да, проблема бар бұл бойынша. Сіз совсем маленькие суммы собираете, да? Да, очень маленькие суммы собираются. Но три налога, это земельный налог, туда ходит транспортный налог, имущественный налог. И вот, к сожалению, все это оценивается. Больших таких имущества, что касается населения, это недвижимость. Она уже старая, сами знаете, да? Угу. И, соответственно, оценка небольшая. Как вы увеличите эти поступления? Ну, в данном случае нужно будет работать с инвесторами, да, и это один вопрос. Второй вопрос, кроме налоговых поступлений, есть неналоговые поступления, то есть это добровольные пожертвования населения, этим тоже мы занимаемся. Плюс, тоже здесь большой поспорь в этом плане, это применение, к сожалению, административных мер в отношении жителей, которые нарушают правила благоустройства. Этим, значит, этой статьей у нас может применить как аким сельского округа и участковый инспектор. Видимо, если участков... мало нарушают, да, да, у вас благоустройство? Нет, не то, что мало нарушают. Есть, к сожалению, есть вопросы, но акимы как у нас? Ну, неткелер кімет, ауылда тұрады ғой, бір неде болғаннан кейін. Жалпы, егерде если участковый инспектор привлекает к административной ответственности, то это деньги уходят в республиканский бюджет. Если привлекает аким села, то это остается МСУ, то есть местный этот самоуправление. Каталдау болса, өйткені заң жүзінде ондай мүмкіншілік бар. Бұл бір жағынан тәртіп, да, кезгелген ауылда тәртіп болады. Екінші жағынан бұл жаңа өзінің ішкі жергілікті қауымдастыққа жұмыс істеуге бір қандай да қаражат. Заңға бағынған қол болмайды дейсіз ғой, бәріміз заң бірдей дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Ағыбай Қойшыбайұлы, вот сегодня вы заметили, мы вас ненадолго лишили кресла, предложили вам диван, такой немножко формат, да, немножко другой, подкаст мы его назвали. Поэтому вот такой вопрос. Совсем недавно прошли прямые выборы, да, в пилотном режиме, первые выборы акимов районов. И вот такой вопрос вам задам. Как вы думаете, вас выберут? Вопрос, конечно, не то что тяжелый, интересный вопрос, но в целом на сегодняшний день у меня, я открытый для всех, я на машине не езжу, в основном я хожу пешком. Летнее время, если вижу, погода я даже позволяет, иногда, к вашим эфирам. Погода позволяет, езжу на велосипед, выходные тоже объезжаю, обхожу. Это для здоровья хорошо, и плюс для населения. Не все могут прийти на личный прием, если какие-то вопросы. Или просто видят меня, вспоминают, что есть какой-то как бы, вопрос, и они задают, и мы стараемся решить. На сегодняшний день я открыт, диалог поставлен с населением. Я так думаю, должны выбрать. В кабинете много времени не проводите? Стараюсь много не находиться в кабинете.
Да, выезжаем и выходные, и такие рабочие дни, выезжаем с населением на встречи. Да, и что хорошо, вот на сегодняшний день, с прошлого года, да, согласно указу президента нашей страны, это регулярные встречи, это тоже дает хороший диалог, площадку для встреч с населением. Ну да, не каждый может прийти, ежеквартально, да, ежеквартально, да, приходит. И плюс социальные сети, это тоже играет большую роль на сегодняшний день. Ну да, мы знаем, что вы очень активны в соцсетях. Абай Қойшыбайұлы, жалпы ауыл ел бесігі Май ауданы бойынша қалай атқарылды? Бұны сұрап отырғаным, біздің осы эфирдің барысында, эфирге дейін сіздердің ауылдарыңыздан бас қойдың тұрғындары бұл бағдарлама ауылға жетпегендігі туралы да айтқан болатын. Қазір экранға назар аударсақ. Бас көл ауылының тұрғыны Гүлбәшін Мағауызы. Менің сізге қояр келесі сұрағым. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында ауданымыздың көптеген ауылдарында жөндеу жұмыстары жүргізілді. Келер жылы біздің Баскөл ауылымызға да осы бағдарлама енгізіледі ме деп үміттеніп едік, бірақ олай болмай шықты. Енді осы ауыл ел бесігі бағдарламасы біздің Баскөл ауылымызға қашан енгізіледі және қандай жұмыстар жоспарланып отыр? Орынды сұрақ, да, ауыл ел бесігі бағдарламасы өте керемет бағдарлама. Да, ол ауылға кіргеннен кейін біздің негізгі мақсатымыз қалай? Ауылға кірдік па? Ауылдан бір кіріп, қайтып, ол бір кіріп шығып кеткендей болу керек та. Да, оралмау керек. Өйткені оралмау керек емес, оралмау, оралуға мүмкіншілік жоқ. Ауыл ел бесігі бір-ақ рет кіреді. Өкінішке орай мен сіздерге мысал келтірейін. Мысалы, жаңа ауыл ел бесігі бағдарламасы басталған кезде, енді оған мүмкін дайын болған жоқ шығар, жобалық сметалық құжаттамалар әзір болмады. Көктөбе ауылында ауыл бесігі болды. Есімде жеті көшеге асфальт төселінді. Содан кейін недегі Көктөбенің басындағы балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебінің жаңағы футбол алаңы жөнделді. Болды үлкен бір ауылға. Сол жылы Қазан ауылдық округінің жұмыскер деген ауылы бар. Бір көшеге асфальт салды, ауыл есігі бітті. Жетпей қалды. Жетпей қалды емес, басқа проект болған жоқ. Басқа проект болған жоқ. Мысалы, біз қазір оған кешенді түрде келіп жатырмыз. Міне, Баскөлден жақсы сұрақ қойып жатыр. Мен осы Май ауданына әкім болып тағайындалғаннан кейін ол кісілермен 90 айында кездескем. Сонда ауыл тұрғындарының көтерген бірінші мәселесі. Біз Май ауданының қақпасымыз, неге ауыл бесігі бағдарламасы біз енбедік. Шында да ауыл ел бесігі бағдарламасына бізде Баскөл мен Қаратерек екі ауыл кірген жоқ. Біз былтыр үлкен жұмыс жасадық ол бойынша. Бұл жерде үлкен алғысымен облыстық экономик және бюджеттік бағдарламалар басқармасына сол кісілермен бірлесе отырып, жаңағы ұлттық экономика министрлігінің жаңа бұйрығына сәйкес біз екі ауылды ауыл ел бесігі бағдарламасына кіргізе алдық. Сөйтіп 25-ші жылы амандық қоса біз ауыл бесігі Баскөлге кіреді. Неге 24-ті күтті олар? 24-ке кіргізуге мүмкіншілік болды, бірақ та біз барлық жобаны дайындап алып үлгермедік. Өйткені уақыт қысқа болды. Сондықтан бүгінгі таңда бізде мектеп жобасы дайын емес, күрделі жөндеу жұмыс бойынша, содан кейін көше жарығы дайын емес, және көше жолдарын жаңа қалпына келтіру жұмыстары да бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттамасы дайындық үстінде. Сондықтан біз барлық пакетті жинағаннан кейін Қаратерек 100% біз тапсырып үлгердік. Мысалы, биылғы жылы Малайсар ауылында ауыл ел бесігі бағдарламасы кірді, мектеп жөнделді, бірақ мектеп ауыл ел бесігі бағдарламасы емес, мына мектептерді жаңғырту бағдарламасы аясында мектеп жөнделді. Көптен бері халықтың сұрап жүрген мәдениет үйіне күрделі жөндеу жұмыс жүргізді, үш көшеге асфальт төселді, көше жарығы жөнделді, және халықтың сұрап жүргені ауылға кіреберіс жолды да жарықтандырдық біз. Сондықтан Малайсарға кірдік, шықтық, болды, бәрін істеп шықтық. 2021 жылы Кентөбекте жақсы сондай іс өткізілді, мектеп жөнделді, жасөспірімдер мен балаларға арналған спорт мектебінің жаңа филиалы жөнделді, көшелер асфальттан, бір көше қалған асфальт төселмей. Биыл аудандық бюджеттен қаражат бөліп, оны да бітірдік. Сондықтан 100% бітірген дұрыс. Жаңағыдай енді өкінішті орай мына Көктөбенің өз басымен жұмыскер ауылдар сияқты бір екі көшемен ауыл бесігін жаңа өткіздік деген ол кішкене қиындау болады.
Ахбай Кушбайулы, поскольку в прошлом году тоже звонили, тоже эту проблему поднимали, да, и получается, это в чем причина? Нерасторопность чиновников все-таки? Нет, там, когда в 2019 году этот проект только начинался, и там были свои, знаете, требования есть. Да, есть правила, какие населенные пункты могут. То есть туда опорные села, спутниковые населенные пункты, расстояние есть, население есть. Поэтому два населенных пункта, может быть, я сейчас не могу ответить, к сожалению, может быть, какие-то ограничения были по количеству населенных пунктов, которые вошли в этот список. Но два села крупные. Я могу сказать, что это селообразующие населенные пункты. Коктюбе, у нас Кентюбе идет, Басколь, потом Каратыре идет, по количеству, я говорю, населения. Вот два села, они не вошли. Но мы в прошлом году смогли. Басколь через год теперь, да, зайдет? Да, теперь все, если это два проекта у нас осталось, в разработке они. Если все нормально будет, то есть не то, что нормально, она будет нормально. До конца года мы это сделаем. И до 30 марта 2024 года мы должны весь проект внести в управление, чтобы они в дальнейшем направили нацэкономику министерства для финансирования 25-го года. И вот раз уже коснулись Басколя, да, тоже проект, который вот каждый год Акимы приходят, каждый год обещают насчет, вы знаете, понтонного моста. Понтонного моста. Да, вопрос очень, скажем так, серьезный. Да, это вопрос с первых дней, как меня назначили, собирали, значит, проблемные вопросы. Тогда один из этого выяснил, что понтонный мост нужен. То, что он нужен, мы в прошлом году убедились в этом, когда были пожары. Когда были пожары, да. Да, пожары. Сами туда три недели, да, мы тушили. Мы-то добирались на легковых машинах, а что касается специальной пожарной машины, они техника. Не смогли, к сожалению, да. В этом году при поддержке главы региона деньги были выделены, 215 миллионов тенге. На 197 миллионов тенге выявили. Работа на сегодняшний день, строительно-монтажные работы ведутся. Уже начались? Да, уже начались. Срок до 25 декабря, но мы думаем, что до первых числ декабря мы завершим эту работу. Уже будет. Халк уже қолданылады. Ну, қолданған кезде, әрине, енді мүмкіншілік жасаса, бәрі іске асатын болса, жаңағы мына құрылыс жұмыстары бәрі мына неге байланысты жүргізілетін болса, жобаға байланысты, әрине, ол көпір жаңағы іске қосылады. Бұл жерде бір айтып кететін, жалпы мына Қазақстан егемендік алғаннан бері бұл жаңадан салынып жатқан ең алғашқы көпір. Ондай понтондық көпірлер в Казахстане как получен независимость, не строились. Это первый мост. Первый опыт. Это мост первый понтонный. Тем более, да, это очень такое важное событие. Да, это очень важно. Я через день езжу туда, смотрю. Здесь готовили плашка, вот это плавучее средство. Тоже постарался еженедельно приезжать, смотреть, как это готовится. На вашем контроле постоянно. Да. На моем личном контроле. И данный вопрос на личном контроле также находится у Усаина Куандыковича. Нам сообщают, что у нас есть телефонный звонок. Давайте примем. Слушаем вас. Добрый вечер. Алло. Слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Ахбай Кушбаевич, я житель села Коктюбе, у меня к вам вопрос. В прошлый раз на встрече с вами поднимался вопрос по бродячим собакам. Конечно, стало заметно их меньше, но все же они есть. Я хотел бы знать, вот как решается этот вопрос сейчас? Ну, на этот вопрос отвечу. С 1 марта 2022 года вообще на отстрел собак ввели запрет. Буквально вот недавно тоже на новостях видели, что в Павлодаре был открыт приют для бездомных кошек, собак и кошек. Да. Также мы на сегодняшний день ведем работу по, значит, выделению земельного участка под строительство. А что на сегодняшний день, да, есть такие вопросы. Если действительно собаки какие-то имеют опасность для здоровья населения, детей в том числе, то направляется бюджет, направляется обращение участковым инспекторам, и, соответственно, совместно участковые инспектора с ветеринарной станцией производит, значит, отлов этих собак. Чипирование ведется? Чипирования пока нет. Пока не приступили, пока нет, да? Хотя с 1 сентября же тоже. Жалпосына джигизисе мосына жағдайлар? Негізі иттер бар, иттер бар, жоқ деп айта алмаймыз, бірақ та енді ессіз ит деп айтуға болмайды. Көбінесе иелері бар, бірақ та байланбайды.
осы жазығыны бір келе жатып, бір келіншек келе жатып, иті бар екен жанында. Сосын айтым, итсіз кімі, я менікі, неге айтады, қазақтар иті байламаған дейді маған. Мен де байлаған, байламаған, ол басқа мәселе. Бірақ та ертең бір қандай да жағдай болып жатса, сіздің жауабыңыз, жауапкершілігіңіз туындайды дедім, мен өзім білемін деді. Жауап берген енді ол жаңа бәрі олай айтпайды. Бірақ та жалпы енді онымен қоса мына жаңа өтінішесін айтып отырғаны, міне қазір далада мал келді жайылымнан. Сол малмен еркілігінде иттер бар. Бірақ та біз о тиісті қадағалауда тиісті жұмыстар жүргізіп жатырмыз бойынша. Абай Қошыбала, біздің енді эфиріміз тікелей эфирде болғандықтан сондықтан да қоңырау шалған көрермендеріміз бар екен, режиссерлер бізге айтып жатыр. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Әкім мырза, мен сізден білейін деп едім. Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз, қоя беріңіз сауалыңызды. Әкім мырза, мен сізден білейін деп едім, жұмыс кеткеніңіз сіздікі қандай? Қайталаңыз сұрағыңызды, түсінбей қалдық. Жұмыс кеткеніңіз қандай сізде? Сіздің жұмыс кеткеніңіз қандай дейді? Біздің жұмыс кестеміз енді тұрақсыз. Неге тұрақсыз деп отырмын? Біз мысалы жаңа мына еңбек кодексіне сәйкес 8 сағаттық жұмыс қой, сағат 9-дан 6:30-ға дейін. Бірақ та бізде олай емес, ол мүмкін емес. 24-те 7 дейсіз. Да, мүмкін емес ол. Сондықтан таңертең 8-де мен жұмыстамын. Содан енді бүгінгі таңға дейін 8 кешкі 8-ден ерте жұмыстан шыққан емеспін. Бірақ та бұл енді бірінші кезекте тұрғындардың жеке мәселелерін шешімен айналысқаннан кейін мәселелер шешіліп жатса, көңілің көтерілет ол дұрыс, жұмыстар жүріп жатса. Негізінде сол 8-ден, былайша айтқанда 8-ден 8-ге дейін ғой, жұмыс сенбі күндері жұмыстамыз, жексенбі күндері енді үйдемін, ол үй шаруалары болады. Жалпы енді жұмасына 6 күн қой, содан кейін мереке күндері біз енді бұл барлық өңір басшылары бар, облыс әкімі де, мысалы орынбасарлары, қала аудан әкімдері бар. Мереке күндері біз енді ол мереке күні деп саналмайды енді. Халықтың көңілін көтеруге тырысып, сол жақта жұмыс жасап жүреміз. Халықпен біргеміз дейсіз ғой. Иә, енді халықтың арасында енді солай тағайындалғаннан кейін, халыққа жұмыс жасағаннан кейін сондай. Ағыбай Қойшыбайұлы, вот, я понимаю, что вы работаете, да, круглосуточно, но вот такой, наверное, сложный вопрос, очень актуальный для нашего региона, как выясняется, подготовка к зиме и к обеспечению кормами. Да, к сожалению, в этом году сложность имеется. Это на сегодняшний день один из таких злободневных вопросов. В целом, я скажу так, в этом году мы должны были заготовить где-то порядка 105 тысяч тонн сена, но в связи с тем, что, к сожалению, разлива не было у нас, согласно сведениям, которые нам предоставили уполномоченные органы, разлив где-то порядка 12-14%. Только был? Было, да. У нас в целом 230 тысяч гектаров земли мы косим, из них 43 тысячи гектаров – это луга. На практически половина, да. У вас надежда вся на пойму, да, половина, у нас, да? Вообще, скажу так, очень редко косят степные, Ахшиманское сельское округ только. А в остальном все заготавливается на пойме. Но в этом году разлива не было, поэтому по поручению Акима области мы везде, где можно было заготавливать сено, мы дали разрешение. И в том числе на государственном фонде. Всем дали. Мы знаем, что вот сейчас до последнего косили, да? Да, мы до сих пор косят, до сих пор косят. Хорошо, что погода стоит, да, скот уже пришел со степей, но население не пасут. Вчера буквально приходили, просили разрешения, чтобы на сенокосных угодьях, на территории этот лесного фонда, ну, произвести пастьбу скота. Мы разрешили, потому что без этого нельзя. Сейчас погода нормальная, хорошая, да, и уже в таких погодах, если ставить в стойловый этот скот, это уже не совсем правильно. На сегодняшний день, скажу так одно, есть вопрос по цене. Да, рулон сейчас продается у нас 10-12 тысяч, то есть если перевести тоннаж, то где-то в пределах от 40 до 50 тысяч тонна сена стоит. В прошлом году 35 тысяч стоит. Ну такая парадоксальная ситуация, даже чем зерно в этом году. Да, сено есть,
Я не говорю, что сена нету, но вопрос в цене. Вот какая помощь оказывается? А на сегодняшний день какая помощь оказывается? Значит, при поддержке Акима области в этом году была увеличена сумма, да, субсидирована до 3 миллиардов тенге. Это на, получается, заготовку корма, то есть для КРС 15 тысяч за одну голову, да, и мелкорогатый скот до 5 тысяч. В прошлом году коз не было, в этом году козы включили, кроме лошади, то есть. И плюс были выделены удешевленные дистопли. Ну, я цифры вам скажу. Значит, на сегодняшний день у нас где-то 160 крестьянских хозяйств получили субсидии 34 миллиона тенге. Это на понятно, вот крупные фермерские хозяйства, они все равно, они выживут, у них получится. А вот именно личные подворья как будто вот, да, здесь, зимовать. К сожалению, страдает именно личные подворья. Да. У них, они на сегодняшний день именно никакие помощи, поддержку, государственной поддержки не смогут. Но вы замечаете, вот сейчас очень много говорят о том, что очень много сейчас скота просто режут. Есть такой вопрос. Есть такой, да, есть такой вопрос. В целом вообще в это время уменьшает поголовье скота, но говорят, что в связи с тем, что есть вопросы по кормам, то есть они тоже... Ну вот фермеры, особенно вот ваш район, очень много раз собирались и просят они объявить режим ЧС. Почему не объявляете все-таки? Мы сейчас над этим работаем. Вот на прошлой неделе мы разместили, значит, проект решения «Открытая НПА». Это специальный портал такой. Сразу же, я помню, этот аккаунт АПК Новости разместили, что мы объявили ЧС. Потом я нашел телефон, созвонил, сказал, это еще не объявлен ЧС, это проект висит. Да, проект висит. Я им объяснил. Ситуация в том, что, на мой взгляд, то есть то, что я сталкиваюсь с этим, именно ЧС из-за засухи никто не объявлял. Там есть своя процедура. Угу. Обязательно в порядке сельхозтоваропроизводитель должны подтвердить ущерб. Ущерб у нас идет от 15 тысяч до 100 тысяч МРП. То есть это минимум где-то в пределах 50 миллионов тенге хозяйственных субъектов должны быть, да, угу. Это ущерб. Они должны это доказать, что у них имеется ущерб. То есть свои сложности, но над этим мы работаем. Хорошо, спасибо. Біздің студиямызға сондай-ақ тағы да сіздердің ауылдарының тұрғындары бейне сұрақ жіберген, қан соған назар аударсақ. Я житель райцентра Кирякина Елизавета Константиновна, работник школы имени Ерсина Мукашева. Хотела бы обратиться к вам с такой просьбой. Вы знаете, сейчас очень рано темнеет. Многие дети возвращаются с тренировок, с дополнительных занятий со школы. И в райцентре у нас крайние улицы не освещены. Хотелось бы, чтобы вы провели работу по освещению села Коктубе. Такой вот хороший вопрос. Да, есть вопрос освещения. Вот я во многих регионах нашей области был, тем более, как его, в центральных усадьбах, в районных центрах. Да. У нас, к сожалению, давно не проводился ремонт именно освещения. Есть у нас улицы, когда утром и вечером есть специальный человек, который включает и выключает свет. Угу. Мы в этом году, значит, не за счет, значит, бюджетных средств, да, внебюджетных средств мы разработали проектно-сметную документацию. Общая сумма 117 миллионов тенге. Полностью реконструкция села Коктебе. Еще у этого районного центра есть небольшой поселок. Шхан называется, кто там называет, Белогорск КПП. И мы тоже охватим этот, ну, два населенных пункта, 117 миллионов тенге. Соответствующую бюджетную заявку мы направили в область. Но в прошлом году, 26 декабря, когда первая рабочая поездка была Асаин Хуандович, он посещал, увидел это свое, тогда было дано поручение в срочном порядке, значит, разработать проектно-сметную документацию. Мы это сделали, бюджетную заявку подали. Думаю, на следующий год поддержат и в
будет, мы сделаем освещение. Хорошо. Сундаяк Максим Несне Боинша, Аулдын кіреберсіндегі стела да жарықтан баған дейді. Қараңғыда өтіп көтуге мүмкін. Соны қашан жөнді істер деген де сол. Оны міне бәрін білесіз ғой, мына мемлекет сатып алу тәртібі бар ғой. Бір мына лампышкені алғанның өзін солай. Сондықтан бұл орайда ауылдық округ әкімі жаңағы тиісті рәсімдерін жүргізіп жатыр. Осы жақын арада оны жөндейміз, ол мәселе бар. Және мына Көктөбе жалпы біздің аудан бойынша 22 елді мекен мына республикалық трассаның бойында орналасқан. Көктөбеде сол республикалық трассаның бойында жол сол арқылы өтеді. Сол жерде жарық бар. Жаңа бұл қазавта жолға тиесілі. Біз бүгін таңда оның жартысы жанбай тұр. Ол бойынша біз тиісті хат жолдап, онымен де жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жақсы, рахмет. Алда уақытта жөнделеді дейсіз. Да, и нам сообщают, что есть телефонный звонок. Давайте примем его. Здравствуйте, вы в эфире, слушаем вас. Саламатсыз ба. Добрый вечер, Ахмет Кушебаевич. Добрый вечер. Добрый вечер. Хайырлы кеш. Я являюсь жителем Майского района, фермер по совместительству. У меня вопрос такой. У нас на сегодняшний день сколько имеется орошаемых массивов, сколько гектаров? Тоже хороший вопрос такой. Ну, я вам скажу, что вообще в целом в советское время по Майскому району было 4500 гектаров орошаемых земель. На сегодняшний день хорошую работу ведут у нас в этом направлении Майагро, Майфедлот и Акжарондырыс. В прошлом году у нас было 370 гектаров земли, это было орошение, орошаемые земли были. На сегодняшний день мы увеличили до 1356 гектаров. То есть в этом году у нас реализуются два проекта. Значит, 160 гектаров уже введено в этом году. Урожай собрали, это Акжарондырыс. Также 415 гектаров, это было Майагро. Осталось у нас где-то в пределах 785 гектаров, это Майагро. В целом мы до 2025-2026 года хотим увеличить до 8000 гектаров орошаемых земель. То есть идет спрос все-таки на орошение? Да, это потому что есть поручение президента. Нам сообщают, что у нашего телезрителя еще вопросы есть. Вы можете говорить. А в принципе информация была очень развернутая. Я получил те данные, которые хотел услышать. Спасибо за звонок. До свидания. Рахмет. Абай Қойшыл, жалпы осы жаңа өзіңіз айтып кеткенде осы суармалы жерлерге неге байланысты жалпы инвесторларға негізінен ұсынатын үлкен жобалар егер келіп ататын жағдай болса жалпы аудан бойынша ұтымды ұсыныстар бар ма сіздер? Өкінішке орай бүгінгі таңда енді мына суармалы жерді жаңағы рәсімдеп беру оны іске асыру жалпы мына Ертістің маңайында болу керек. Ол 10 километр 12 километр асып кетсе ол тиімсіз болады. Сондықтан өкінішке орай бүгінгі таңда ондай жерлер жоқ. Алайда бүгінгі күні мен жаңа айттым, 8000 гектарға дейін біз 3 жылға жоспар жасап отырмыз. Келесі жылы 4500 гектар Майфедлот іске асырат деген ойымыз бар. Одан басқа Шахаманский деген бар, 1100 гектарға бүгінгі таңда жоба жасап жатыр. Абай Қойшыбаевич, а вот если продолжить тему орошения, знаю, что у вас собираются возрождать лиманное орошение. Да. Вот расскажите об этом проекте. Ну, в связи с тем, что в этом году засуха, плюс не было разлива, значит, по поручению Акима области, он лично приезжал, встречался с населением, лично произвел облет. У нас вообще на территории Майского района, это начинается с Казанского сельского округа, есть такой населенный пункт Кызылымбек, да, Салинтой раньше назывался. Вот там было начало, это лиманное орошение, Колыбайский лиманный массив. То есть советского периода, по-моему. Советского периода, это по нашим сведениям, это, то есть по имеющимся документам, это 14000 гектаров, а по архивным документам это 18600 гектаров орошения. То есть еще одна возможность у вас увеличить? Это большая возможность, если это действительно восстановится, но это будет восстанавливаться не за один год, а то есть по как бы ну, и большие финансовые затраты, да, видимо, это нужны, большие, да? Финансовые затраты сейчас по поручению Акима области разрабатывается проектно-сметная документация по, значит, восстановлению этого лимана.
Понятно, все, спасибо. Жалпы біздің хабарымыздың басында дәлгі көп мәселелерге тоқталып отырмыз. Тағы да бір тоқталатын мәселе, бағана хабарымыздың басында да айттық, тас жолдармен ауыл ішіне кіре беру мәселесі қалай шешіліп жатыр. Бүгін біз хабарымызға да осындай бейне материал жіберген екен, сен соған назар аударсақ. Мен Саты ауылдық округіне қарасты Абай ауылының тұрғыны Нұрғалиева Салта Балтабековна. Менің және жерлестерімнің жыл сайынғы көтеретін мәселесі ол қашан ауылдың кіреберіс жолы асфальтталады. Жақсы сұрақ бұл. Шында да бізде жаңа айттым ғой, көненің бойында мына Ертіс бойында жалпы мына республикалық трасса бойында 22 елді мекен орналасқан. Оның ішінде бесеуі бүгін таңда жаңа тұрғындары 50-ден кем. Сол бойынша біз жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жалпы жоспар жасалған. Абай ауылына бүгін таңда біз жобалық сметалық құжаттама әзірледік. 24-ші жылда жаңағы облыстық бюджетке тиісті жаңа өтінім жіберді. Келесі жылы бізде Абай ауылы жаңа аталмаш, содан кейін жұмыскер, содан кейін Қызыл Еңбек. Осы Майский, Қызыл Еңбек үш ауылға біз жаңағы кіреберіс жолды жөндейтін ойымыз бар. Қаратерек ауылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында іске асырылады. Сонда бізде қалатыны тағы да Ақсарай, біз 25-ші жылға қарап отырмыз, Бошша ауылы және Жанатілек ауылы. Сөйтіп 25-ші жылға дейін біз жалпы елді мекендерге кіретін жолдардың 95-98% бізде қара асфальт төселінеді. А Саты ауылы? Саты ауылында бар. Бар, да. Сатауылы бар. Абай был Сатауылының бөлімшесі болған. Да. Раскоснулись темы дорог. Помню, что тоже, по-моему, в прошлом году объявили такой амбициозный проект Тахшиман-Бекер. На какой стадии эта дорога? На сегодняшний день проект требует корректировки, потому что, во-первых, это по цене идет, во-вторых, меняется трассировка. Трассировка, то есть это маршрут? Направление меняется немного. То есть в данном случае эта дорога будет соединять Ахшиман, ну, Майский и Байнаульский район. И проект был разработан через Жусалы, да, это получается Жусбек Аймауд, село Байнаульского района. Да. Сейчас трассировка меняется в сторону Ликер. То есть таким образом общая протяженность дороги сократится, сократится где-то на 22-25 километров. И, соответственно, финансирование уменьшается. Ну, по финансированию я не знаю. Почему? Потому что это разработка была 2021 года. Ежегодно, вы знаете, есть соответствующий рост, как материал, так и работы. По цене я не могу сказать. На какой стадии вообще работаете? На сегодняшний день мы со своей стороны начали. Именно корректировка подлежит наша сторона. Разработка, разрабатывается проект со стороны Байнаульского района. И это будет, у нас есть отгонная точка, Мусет. И вот это на границе Байнаульского и Майского районов будет у нас соединение. То есть именно наша сторона подлежит корректировке. Все, спасибо, понятно все. Жалпы май ауданында жаңа ауыл ел бесігі бағдарламасы туралы да айтып кеттік, жолға да айтып кеттік. Енді тағы бір көтеретін бір мәселенің бірі су мәселесі. Осы мәселе сіздердің ауылдарыңызда, аудандарыңызда толығымен шешілді деп айта аласыз ба? Бүгінгі таңда ауданда толық шешілді деп айта алмаймыз. Алайда ауданның 97% орталықтандырылған сумен қамтамасыз етілген. Бізде бүгінгі таңда су жоқ. Жаңағы Жанатілек деген ауылда, білесіздер, биыл жазғы тұрым жаңа журналистер келіп, сол мәселені көтерген, жаңағы ауыз суы жоқ деген. Өкінішке орай, біз ол мәселені неге шеше алмай отырмыз, өйткені тұрғындардың саны 50-ге жетпейді. Негізі ондай ауылдар заңнамаға сәйкес қысқартылуы керек. Бірақ та біз оны ұстап отырмыз, сондықтан жаңа айтым ғой, 25-ші жылы біз жол саламыз деп отырмыз. Егер де мүмкіншілік болса, жаңағы біз оған жобаны да істей алмай отырмыз. Жобалық сметалық құжаттаманы әзірлей алмаймыз, бюджеттен қаржы бөлінбейді оған. Сондықтан мәселе бізде жаңағы Жанатілек бар, содан кейін жаңағы мына Кентібек ауылының екі кішкентай бөлімшесі бар. Бірінші, үшінші, оның Қарабұлақ дейді, содан кейін Жалтыр Қарабұлақ деген екі ауыл. Содан кейін бізде мына Малайсары ауылында Ақсарай, Жанасарай екі бөлімшесі. Ақсарайдың халқының саны бар, яғни 2019 жылы оған су салынды, Жанасарайда болған жоқ.
Полтора азаматтардың көтерген сұрақтары бойынша біз демеушілік жаңа қаражат тауып, азаматтар өздері жаңағы қолыштарын беріп, сөйтіп біз оған жаңа сарайға, мына айтады ғой, шаруашылық түрде қосып-қосып су тартып бердік. Енді бізде ең көтеріліп отырған мәселе бұл жаңа тілек ауылына солай су тартып берсек, керемет болар еді. А жалпы үлкен ауылдардың барлығы орталықтандырылған сумен қамтамасыз етілген. Вода есть, но очень много вот во время подготовки к эфиру очень много писали, что вода плохого качества. И вот каждый год на встрече да, каждый год поднимать, и этот вопрос поставил одним из таких основных вопросов, которые необходимо решить. На сегодняшний день, значит, в прошлом году 14 сентября приезжал глава региона Абылхайыр Бактыбаевич. Мы специально повезли именно на очистное сооружение, который находится в Басколе, показали воду, он ознакомился со всеми, сравнивали, да, качество воды, если видели, специальным прибором, который проверяет минерализацию воды, да, это. Потом после этого наш земляк, на сегодняшний день ректор университета имени Сатпаева, да, Ханыч Сатпаева, направил своих, значит, профессоров, они приехали, проверили, к сожалению, на сегодняшний день все элементы, которые должны быть там в составе, каким-то образом влияют, в том числе отрицательное влияние имеют для здоровья да. населения, они в норме. Есть жесткость воды, мы об этом говорим, жесткость воды имеется, это население видит, когда моет элементарно, руку моется, угу. То есть вода, как, допустим, в других регионах, так особо не пенится, понимаете? Это один момент, второй момент, когда кипятят воду, ну, дает осадку, осадка внизу дает. Это осадку дает два минерала, это кальций и магний. Согласно Санпину, ни тот, ни этот минерал какой-то не регламентируется, значит, Санпином, и каких-то побочных действий на организм нету. И, соответственно, мы не можем этот вопрос решить. Хотя, когда приезжали университет имени Ханыча Сатпаева, они дали нам рекомендации, как выйти из этого положения. И самый такой оптимальный вариант – это установка дополнительного опреснителя. Но этот опреснитель – это республиканский бюджет, мы не можем заявиться, мы ТО не можем, то есть техники экономического обоснования не можем сделать, потому что соль в целом, да, в составе нашей воды – Майского района, где-то в пределах 4,6-4,8. А чтобы сделать ТО, должно быть не менее 10. Вы сами эту воду пьете же? Мы сами эту воду пьем, и эту воду я лично сам пользуюсь. В магазины я воду не покупаю. Юрен-Валдың да. Ну, Юрен-Валдың, да. Абай Қойшыбол, енді уақытың шектеліне байланысты барлық саланда қамту мүмкін болмайды. Дегенмен де білім беру саласына да ойсайық. Көктөбеде екі мектеп бар екен. Орталықтағы Ерсін Мұқашев атындағы білім беру ошағы күрделі жөнде жұмыстары жүргізілмеген екен деп біздің студиямызға осында қоңырау бейне материал жіберген көрерменіміз бар. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя берсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Светлана Александровна Путинцева. Мен Көктөбе ауылының тұрғынымын. Өзіңіз білетінде аудан орталығында екі мектеп бар. Соның бірі 60 жылдық тарихы бар. Ерсін Мұқашев атындағы жалпы орта білім беретін мектеп. Мектеп ғимараты ескірген, жиһаздың тозығы жеткен. Сонымен қоса асхана мен акт залы біріктірілген. Осы мектепке күрделі жөндеу жасау жоспарда бар ма? Менің сұрағым. Рахмет, енді бұл Ерсін Мұқашев орта мектебінің жанында тұрамын мен. Күнде сол мектептің жанында өтем ғой 4 рет. Иә, тозығы жеткен шындық. Бұл орайда жобалық сметалық құжаттама әзірленді. 330 миллион теңге облыс білім беру басқармасына жолданды. Бүгін таңда алдын ала мына бюджеттік комиссияның қорытындысы бойынша 24-ші жылға ақша бөлінеді деп отырмыз. Бірақ та жаңағы Светлананың айтып өткені, бұл жерде жаңағы шында да мәжіліс залы мен асхана біреу, жаңағы асхана салу бұл жерде жаңа қарастырылмаған. Бірақ та биылғы жылы өздеріңіз білесіздер, мына Ақтоғай ауданында сондай бір спорт залы салынған модульдік. Енді күрделі жөндеу жүргізсек,
Арман қарай сондай бір не мәрді салын, немесе асқана саламыз. Қосымша дейсі. Да, қосымша деп отырмыз. Бұл Көктөбе орта ауылындағы екі мектептің бірі Ерсі Мұқашев. Мына тағы айтып кететін, Көктөбе орта мектебі бар бізде. Азаматтар қазақ мектебі дейді. Бұл 13-14 жыл бұрын салынған, 2009 жылы салынған мектеп. Көптен бері осы 14 жылдың ішінде көтеріп жатқан мәселе, жылу мәселесі болғанда. Жылу мәселесі бүгін таңда шешілді. Бұл орайда аудан халқы, тұрғындары Көктөбенің өңір басшысына алғысы шексіз. Өйткені былтыр 26 желтоқсанда келгенде ол кісі өзі болып көріп, жеке қазандық құру туралы осында шешім болғанда, ақша бөлінді, қазандық құрылды. Бүгін таңда жұмысын жүргізіп жатыр. Жақсы. Бұнда бір жақсы жаңалық ретінде айтып кетейін. Еще вот жители Көктөбе мне писали, что вот нужны им тротуары. Как этот вопрос будет решаться? Да, это вопрос на сегодняшний день. В первую очередь нужно заняться ремонтом дорог. В этом году при поддержке Акима области были выделены 276 миллионов тенге. Мы асфальтировали 9 улиц. 9 улиц. На следующий год планируем еще 12 улиц. И там останется где-то пределах 5-6 маленькие переулки. В первую очередь мы завершим работу по асфальтированию улиц, а потом уже займемся тротуарами. На 2024 год мы уже с депутатами насчет этого разговаривали. Словом, будет работа это вести, да? Да, мы будем проектировать, в 2024 году будем проектировать, а потом в 2025 году будем выделять. Нам сообщают, что у нас уже время эфира подходит к концу, но я не могу задать вопрос, который вот тоже, как бы, мне кажется, вот актуальный для вашего района, это вот с айгаками, что будете делать? Так коротко скажите, пожалуйста. С айгаками мы, как местный исполнительный орган, ничего не можем сделать. Вот сейчас же уже выходят, да, какие-то шипы, говорят, работа, да, отстрел. Да, да, это отстрел, но это все зависит от количества сайгаков. Да. То есть мы, наш район подлежит, не подлежит, это, к сожалению, пока неизвестно. Я, да? Я не могу ответить, но сайгаки, если носит вред, это да. Угу. Вы знаете, что у нас есть традиционная рубрика «Аком в Одессе». Да? Давайте, вы в прошлом году пообещали, давайте вам напомним, что вы пообещали. Мен Малайсара ауылының тұрғынымын. Есімім Мирас. Осы алаңда 70-ден асырып, бала бос уақыттарын өткізеді. Бұл алаң ескіріп тұр. Сіздерден ойын алаңын жаңартуды сұраймыз. 2023 жылы бізде Малайсара, Майтөбек екі ауылға ауыл ел бесігі бағдарламасы кіреді. Өздеріңіз білесіз, бұл бағдарламалардың қаржыландыру үш көзден тұрады. Бұл республикалық бюджет, жергілікті бюджет және жергілікті қауымдастықтың, яғни азаматтардың өздерінің нелері, демеушілік қаражаттарын салады. Енді аудан бюджетінен біз осындай жаңағы балалар алаңын салуға ақша бөлеміз. Енді өкінішке орай, Мирас, өзіңізден кешірім сұраймын. Балалардан кешірім сұраймын, ата-аналардан кешірім сұраймын. Өткенде мына қыркүйек айында болғанда да мына тұрғындармен кездесуде айтқанмын, кешірім сұрағанмын. Бұл орайда біз өкінішке орай бұл уәдемізді біз орындай алмадық. Неге десеңіздер, жаңа айттық, Малайсары, Майтөбек екі ауылда жаңағы не өткен, ауыл ел бесігі бағдарламасы өтті. Енді жаңа былтыр мен айтқан болатынды үш көзден тұрады. Бірінші жаңа республикалық бюджет, аудандық бюджет. Жаңағы осы кезде біз барлық ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында өткен жобаларға аудан бюджетінен 10% жаңа софинансирование қосымша қаржыны біз жергілікті бюджеттен бердік. Сондықтан да мына балалар алаңын салуға өкінішке орай қаражат жетпеді. Алайда бұл уәде бар, енді айтады ғой, ертең кеші жоқ. Сондықтан орындаймыз. Да, орындаймыз біз оны. Ну, в этом году у вас новое обещание должно быть для ваших земляков. Ждем, что в этом году пообещаете. Әкім бол, халқыңа жақын бол демекші, биылғы жылы қандай уәде бересіз, и қаншалықты уәде кезе. Два обещания с вас. Да, то есть это... Мен 2021 жылы бірінші рет келген бізде айтқан болатын, мен уәде бермеймін деп. Да, да, да. Сіздердің бұл... Мына рубрикамызда осы әкім сағаты бағдарламаларыңыздың бұл жаңа талабы. Сондықтан енді айтатыным, мен жалпы 25 жылға дейін біз Көктөбе ауылының көшелерін жаңағы жөндеп тротуарды саламыз. 25 жылға қоса алғанда, екі жылдың ішінде. На следующий год покажем. Алла қаласа, келесі жылы осыған айтатын боламыз. Жақсы. Ағабай Қошбалы, мы благодарим вас за такое, в принципе, очень интересное интервью. Наш эфир подошел к концу.
в пятницу 10 ноября на этом диване хотим увидеть Акима Байнаульского района. Я бизде өз тарапымыздан сізге көптен көп рахмет. Жан-жақты түсіндіру сұрақтарға жауап бер деген ниеттеміз. Құрметті көрермендер, біз енді келесі 10 қараша күні Баянауыл ауданының әкімін күтеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Ертіс арнасы қосулы болсын. Барлық жерлестеріме әрқашан да қолдау көрсеткеніне алғысым шексіз. До свидания. Рахмет.